Assalamu alaikum kumbatlı görürmen. Jetsu arnasının eferinde karantin bağdırlaması. Bu elimizde bolup jatkan tötenşe jağdayğa baylanıstı arnaya aşılgan joba. Sözün şını gerek soñğı kezdere negatif akparattar köbeyip ketken ras. Sol sebepti de körürmenge köterinki köñül küy sıylaw maksatında aşıldı. Olay bolsa bugün sizlerge biz arnaya keremet sohbat körsetemiz. Kızıklı suraktar bolat. Bırak Skype jelisi arkılı arine. Bugün bizde studiyada emes, Skype jelisinde konakta dastürlü änşi, Men Kazak Mega jobasının jeñimpazı Bebit Musayev ağamız özünün otbasımen otur. Joldasy Aynur hanım jäne de kişkentay tatlı kızdary Aybibi bar eken. Bu kişiler kazır karantinde. Armısızlar. Kayırlı bugün barşamızga. Al Bebit ağa, karantin kezinde uakt bölüp Skype jelisine çıkkandarıñız üçin ülken alğıs ärine birinciden. Екіншіден мынау енді бірден сұрақтан бастайын. Гастрольде жиі жүріп, қазақтың тойтымалағында қуанышты бірге бөлісіп, сөздің шыны керек үйде көп бола бермейтін адамның бір ай бойы карантинде жатқан қалай екен? Енді жалпы біздер енді өнер адамдары ел аралап, жаңағы концерттік бағдарламалар мен гастрольдік барларда көп жүреміз. Бұндай кездерде дайындыққа уақыт таппай қалып жататын да күндер болады. Енді қазір осындай жағдай болып жатқаннан кейін уақытты тиімді жағынан пайдаланып үйде отырып біраз ұмытылып бара жатқан әндерді қайта қарап шеберлігімізді шыңдауға бұл да бір жағынан бір ыңғайлы күндерді есептейміз. Қалай болғанда да жақсылыққа жорудамыз ғой. Үйде бекер отырмай, Facebook арқылы, Instagram желісі арқылы концерттерімізді беріп, елдерге жақсы көңіл күй сыйлаудамыз қазір. Былайша айтқанда, үйде бекер қарап отырмай, кітап оқып, шеберлігімізді арттырып, дайындық үстіндеміз қазір. Тамаша. Бір сөзбен айтқанда, іш пысқан жоқ. Бәрекелді. Әрекет жасап жатырмыз. Дұрыс. Бір көкеміз айтыпты ғой Бейбіт аға. Үйде отырғанның бір жақсысы, бала шағамен жақынырақ танысып, жарымның жыл шайын жиі ішіп, ұлымның, кенже ұлымның 6-шы сынып оқитынын кеше білдім деген екен. Мынау енді Расулдың онлайн сабағы қалай болып жатыр? Жалпы балалардың сабағын қадағалау үстіндесіздер ме? Осы жайлы айтсаңыз. Жалпы енді бір-екі күннің көлемі болды ғой балалар өзіміздің онлайн режиммен сабақ оқуды бастады. Қазір үлкен ұлым мен қызым келесі бөлмеде онлайн режим арқылы сабақ өтіп жатыр. Енді өзімізде колледждегі оқушыларға жаңағы видео арқылы онлайн арқылы сабақтарымызды беруді біз ертерек бастап кеттік. Өзімізде сабақтарды солай беріп жатырмыз колледждегі балаларға. Енді мектеп қабырғасындағы ұл қыздарымыз онлайн режиммен сабақ өтті. Дәл қазір де келесі күндері сабақ үстінде отыр. Сабақ оқып жатыр дәл қазір иә? Сабақ оқып жатыр дәл қазір. Тамаша. Мынау Айнұр әпке, Бейбіт ағамыздың жиі гастрольде жүргені, той-тойлатып жүргені жақсы ма екен, әлде осылай үйде отырғаны жақсы ма? Үйде болған жақсы ғой. Кішкене бала шағаға көңіл бөліп, біраз әндерін естіп, балаларға сыйып дегендей. Тамаша. Әкенің тәрбиесі бөлек қой сөзің шыны керек. Мынау енді аға әудемейтін қазақ жоқ. Онлайн сұхбат екен деп, ән айтпайтын болдым деп ойлап қалып жүрмеңіз енді. Біз енді мына көрерменге де бір көтеріңкі көңіл күй сыйлап, ән шашу болса деген мақсатта қолыңызға нағыз қазақты алып бір әу десеңіз. Енді мына Жәнібек Кәрменов ағамыздың жігіттерге өсиет деген жақсы термесі бар, білесіздер. Әрине. Енді ол өзі ұзақтау 7-8 минут қорап-қорап енді мен тартып бір қайырып берейін сіздерге. Онлайн концерт деген осы. Қазір
қалмаңдар жігіттер. Беуде. Асна дәуріні құрмайдам, өтіп бір кеткен сұм шалдан айтып қойғын құрмайдай. Адам бұна өмірге бір күні болын болғайдай. Әрініптің түбәй белдісіз, ағым бір сұлдай зырдайды. Опасыз манау дүния, отта болған үгімдерге, Әуде. Адыры болмас адамның ортаңда тірі жүрмізі. Орны балар ой сыра, әр күні бүрді етіргенде. Бәрекелді, құрметті қонақтар, қошеметтеріңіз, ойлап қалмаңыз аға, менің қасымда адам болмаса, негізінде бізде де онлайн қонақтар деген болады. Осы қошеметтің барлығы сіз үшін. Бізде енді, бәрекелді, рахмет. Бейбіт аға, отбасыңызбен қатыссаңыз болады әрине, кезек қызықты сұрақтар айдарында. Мен сіздерге қазір сұрақ қояйын. Жауап берсеңіздер болады, дайындалсаңыз болады, бірақ енді үйде отыр екен деп, бізді көрмей қалады екен деп, жаңағы әлеуметтік желіге көз жүгіртуім жоқ енді, бірден айтайын. Сонымен дайынсыз ба? Сұрақ қойды, ал сұрақ қойды, дайындалайын. Бірінші сұрақ. Биыл Абай Құнанбайұлына неше жыл?
Абай Құнанбайұлына 175 жыл биыл. Тамаша, бәрекелді, бірінші сұрақтан сүрінбей өттік. Келесі. Қазақтың тұңғыш романы. Қазақтың тұңғыш романы. Құнанбай опера ғой. Құнанбай операсы ол. Тұңғыш ойбай, ол ұят болды ғой. Айнысы жоқ, тұңғыш романы. Сонымен жауап бар ма? Да. Ең алғашқы ол опера ғой, мына Қыз Жібек операсы Қызылордада. Роман. Бірінші әріпі қалай екен бізге? Б әріпі. Ботагөз романы десем. Сонымен қазақтың тұңғыш романы Бақытсыз Жамал Міржақыпұлы еді. Есте жүреді енді. Келесі сұрақ бейбіт аға. Сүйінбай Аруылұлының шәкірті 20-шы ғасырдың Гомері кім? Жыралыбы Жамбыл Жабаев. Бәрекелді, Жамбыл Жабаев. Тамаша, мынау енді үйде отырып кітап оқыдым деп қалдыңыз ғой, бағана екі ауыз сөзіңіздің бірінде дәлелдеп жатсыз негізінде. Романды білмей қалған бет болды. Алдағы уақытта ештеңе етпейді. Біліп жүресіз осы карантин бағдарламасының арқасында. Мынау енді логикалық сұрақтар деген бар. Қандай бөшкеге су көп кетеді дейді? Сіз енді зерделі отбасы жобасына қатыстыңыз ғой, бәлкім біліп қаларсыз. Тесік бөшкеге. Ешқандай шүбә келтірмей, бірден жауап беретініңізді білген болатынмын. Ал кеттік келесі. Бұл бір қызық сұрақ. Жерге ең жақын орналасқан жұлдыз? Шолпан жұлдыз емес пе? Жоқ. Ойланай. Айнұрақ көмектесейік. Жерге ең жақын орналасқан жұлдыз. Бұл логикалық сұрақ қой? Бұны логика десек те болады, қарапайым сұрақ десек те болады. Жерге ең жақын орналасқан жұлдыз. Жерге Марс. Шолпанымыз Марс. Сондай кәдімгі жұлдыздың атауы ғой бұл жерде. Әрине. Абсолют. Жоқ. Жерге ең жақын. Ай бибі білмей ме екен? Кәдімгі жұлдыз ба? Кәдімгі жұлдыз. Бір. Екі. Үш. Жауап бар ма? Өнер жұлдыздар деп. Сонымен бейбіт аға, жерге ең жақын орналасқан жұлдыз бұл күн. Аспандағы жұлдыздар жерде. Күн ба? Күн. Ең жақын орналасқан жұлдыз күн. Қазақтың үш биін айтып берейікші. Төле Қазыбек айтеке. Бәрекелді. Қара жорға деп тастап кете ма деп шошып кеттім ғой. Төле Қазыбек айтеке. Бейбіт аға, мынау енді карантин уақытында бізге уақыт бөліп, отбасыңызбен Skype желісі арқылы сұхбатқа шыққаныңызға үлкен алғыс білдіреміз. Әрине, шығармашылық табыс тілейміз. Елге тыныштық тез келсе екен деген тілектеміз. Отбасыңызды, жақындарыңызды дерттен сақтаңыз деген тілегіміз бар аға. Үйде болайық. Әумин. Ел аман жұртыңыз болсын. Әумин, айтқаныңыз келсін. Өздеріңіздің бір тілектеріңіз болса, көрерменге деген мархабат әрине. Енді мына елімізге осындай жаман дерттің келуіне байланысты енді барша ағайын жұрт үйде отыр қазір. Енді өздеріңізде осындай халықтың көңілін көтереді деген ниетпен жақсы бір бағдарламаны ашқан екенсіздер. Сіздерге де көптен көп рахмет. Осы бағдарламаға шақырып Skype арқылы мені қосып жатқандарыңызға. Енді осы жаман дерт елімізді айналып өтсін, ел аман тыныш болсын дегіміз келеді. Әрдайым көңілімізден ән, өмірімізден мән кетпесін деген келеді. Ел аман жұрт тыныш болсын. Айтқаныңыз келсін аға. Амандықта болайын. Үлкен рахмет сізге. Сау болыңыз. Сау болыңыздар. Қадірлі көрермен, осымен бізге берілген уақыт тәмам. Келесі эфирде жүздескенше, індет адамнан адамға жұғады. Сақ болыңыз, өзгені де сақтаңыз.